Голландиялық суретші Тельма Пейпер 10 жылдан бері биік үйлердің қабырғаларына сурет салып келеді. Әлемдегі үздік суретші елімізге келіп, Алматы қаласындағы көп қабатты үйлердің біріне 5 күннен бері мурал салуда. Осы туындысы арқылы автор адам мен табиғаттың байланысын бейнелеуді қолға алған. Яғни жаңа технологиялар қарыштап дамыған заманда, қоршаған ортаны, табиғатты, жануарларды қорғауды ұмытпай, ерекше қамқорлық көрсету керектігін айтқысы келіпті. Мен Қазақстанды қызыл кітапқа енген, сайғақты қолына ұстап тұрған орманшыны бейнелеудемін. Менің өзіндік тәсілім бойынша, орманшының артынан тағы да екі қолды саламын. Яғни табиғатты аялау үшін бір адамның еңбегі жеткілісі екенін көрсеткім келеді. Жалпы қоршаған орта, адам, жануарлар секілді тақырыптарда қылғалам тербеген жаныма жақын. Мен 35 елдің биік үйлерінің қабырғаларына мурал салдым. Осы уақытқа дейін Орталық Азияда болған емеспін. Ал Қазақстанға шақырғанда ерекше қызығушылықта болдым. Биыл 4-ші рет ұйымдастырылған Мурал Фест халықаралық фестивалінде суретшілер жастар жылы, ұлы даланың жеті қыры, қоршаған ортаны қорғау Алматы тақырыбында өз қиялдарындағы картинаны салуы керек. Әсіресе бұл қазақ суретшілерінің тәжірибе алмасып, шығармашылығының дамуына ерекше мүмкіндік береді. Биылғы жылғы фестивальде 8 үйдің қабырғасына мурал салуды жоспарлап отырмыз. Алматы әкімдігінің қолдауымен шақарымыздың барлық аудандарын ерекше туындылармен әсемдейміз. Мысалға, голливудтық суретші Тельма Пейпер Бостандық аудандағы көп қабатты үйдің қабырғасына мурал салуда. Ал Алмалы аудандағы үйлердің қасбетіне қазақстандық суретші Мұхит Дулов қобызын бейнелесе, Сәуле Сүлейменова мен Қуаныш Базарқұлов күту картинасын жазды. Мурал Фест халықаралық фестиваліне 5 елдің үздік суретшілері келеді деген жоспар бар. 15 қыркүйекке дейін жалғасатын шарада суретшілер қаланың әр бұрышында стрит-арт өнерін дамытады. Ал олардың мурал салу тәсілін тұрғындардың тамашалауына болады.